отандастық. Содан соң отан үшін отқа түсіңде күймейсің дейтін сөз бар. Бүгінгі 7 мамыр отан қорғаушылар күніне орай, та осы тәмсілдер тікелей өзіне қарата айтылған азаматтарды студияға шақырдық. Біздің үйге қош келдіңіздер. Жұртым аман, лайдан басат суымыз, ешқашан да еңкеймейді туымыз, елімізді, жерімізді қорғайтын жауынгеріміз, батыр елдің ұлымыз. Бүгінде екі офицер болған, это перебор. Неге мен полковник болам ата, мен неге генерал болмайым деп айтамын. Жұмысын жақсы көру керек, сүю керек. Сол өзіме ант берген, осы өскенде Құдай қаласа енді өрт сөндіруші боламын деп. Бірінші бөлімдегі қонағымыз Нұрмахан Асылбеков. Қош келдіңіз. Жалпы әскерге қашан қалай келдіңіз? Негізгі әскерге 1978 жылы ноябрьде шақырылған болатын. 79 жылы Өзбекстанды Шыршық қаласында әскери училищені бітірдім. Соған түсіп, 83 жыл соны бітірдім. 83 жылдан 88 жылға дейін Польшада қызмет жасадым. Одан 88-ден 92 дейін Арменияда, Грузияда, Қарабақта болдым. 92-ден бері қарай осы Қазақстанда өзіміздің қарулы күштерінде қызмет жасап келемін. Қай қалаларында қызмет еттіңіз? Қазақстан. Елімізде, осы Қазақстанда Талдықорғаннан бастадым. 2 жыл. Одан кейін 3 жыл Аягөзде болдым. 95 жылдан бастап мына Қорғаныс министрлігінің орталық аппаратында 2008 жылға дейін қызмет жасадым. 2008 жылы зейнетке шығып, зейнеткермін қазір. Яғни, осыдан 40 жылдай уақытыңызды осы салаға арнадыңыз. Одан көп па? Жоқ, ондан көп емес, 34 жыл негізінде. 34 жыл, да. Сіздің отбасыңызда тағы да? Отбасы мүшелеріңізде осы салада мекен? Бар жұбайым, өзімен бірге. Осы барлығы жақ атап өткен елдерде, жерлерде бірге болды. Бірге жүрді. Иә. Бір ұлым бар, бір қызым бар. Екеуі де Польшада туылған. Ұлым өзіміздің салада, өзімнің аяғымды басып, қазіргі әскери қызметте. Ұлыңыз енді осы саланы таңдапты, сіз әсер еттіңіз бе, әлде өзінің шешімі болды ма? Енді папасымен бірге жүрген соң сондай болған шығар, әкесімен бірге. Негізінде мынау жаңа біз полигон дейміз ғой, әскери жаттығу болып тұрған кезде мен ұлымды өзімен бірге алып кететін. Бір 3 жасар, 4 жасар кезінде. Өз көзімен көретін. Өз көзімен бірге, да. Бір күні жаңа қуанған айтып жатыр, папа мен бүгін танк айдадым дейді енді бір 4 жасар, 5 жасар кезінде. Кішкентай болар, ойыншық танкімен ойнаса, ол кәдімгі танкіні көріп тұрды 3-4 жасында. Сондан атасы сұраған кезде, сен кім боласың кейін десе, мен военный боламын деп айтатын. Соны өзі бір міндет қылған шығар. Соны қазір өзіміз саламызда қызмет жасап келеді. Қазір аға лейтенант. Жалпы саны отбасыңызда қанша әскери адам? Енді былай, мен өзім бір отырып санадым. Менен кейінгі осы өзіміздің салада әскери қарулы күштерде қызмет жасап жүрген, еңбек жасап жүрген жағы жолдасымды бәрі саңызды. Бұл қарасақ, менен кейінгі 28 жағы ұл бала бар екен. Оның ішінде өзімнің племянницам бар жағы, Тоқымбаева Жәмила деген қазір майор. Сапарбекова Жанар деген жағы племянницам бар, ол кісі қазір капитан. Жаңа өзімнің ұлым туралы айтып кеттім. Менің келініңіз ше? Жоқ, келін қазір жоқ, пока шүкір. Құлақтарыңызға сырған. Иә. Менен кейінгінім ол да әскери қызметті жасап, майор қазір зейнеткер. Ал егінде өзіміздің, біз негізінде семьяда 3 ұл, 1 қызбыз. Солардың жағы менен кейінгі інімнің ұлы Анкарадағы, Ыстамбұлдағы әскери теңіз училищесін бітірген, қазір капитан лейтенант. Қарындасымның
үш ұлы әскери қызметте, басқалар да бар. Ал енді Нұрмаханаға айтыңыз бізге, енді бәріңіз жиналған кезде осы әскери мамандар, отбасыларыңызбен жиналған кезде, бір-біріңізбен қалай амандасыздар? Әлде бір честь бересіз ба? Кім біледі? Шені бойынша. Енді үлкені мен болған соң? Иә. Былай шығар, енді білесіздер ғой өздері. Бізде әскерде мына кезекті атаға алған кезде, басқа бір жағы лауазымға тұрған кезде үлкен бастықтарына жағы, енді орысша айтқанда командирлеріне жағы представлять етеді. Енді бізде сондай бір кішкентай бір, иә, сондай традиция бар. Мысалға олар маған звонит етіп, айтады, господин полковник, такой-то говорит, представлять, послушай, назначение на такой-то должности. Улымда сөйтіп сөйлей ма? Улымда, да, я айтам, представлять, послушай, пришел на очередной воинское звание, старший лейтенант деп, бұрнадан екі жыл бұрын, ондай болды. Енді бізде сондай. Ну а так, қарым қатынасымыз туысқандар сияқты. Әрине, енді сіз жұбайыңызды ерте келмепсіз студиямызға. Сонда да сұрақ қойыншы, осындай әскери азаматтың жұбайы болу оңай ма? Енді өзіңіздің жан жолдасыңыз өзде әскери маман екен. Дегенмен де қаншалықты қиын? Сіздер көп көшесіздер ғой. Жерде тұрмайсыздар. Тұрмыс қорғалы бері қарай 32, уже 33 жыл болайын деп отыр. Барлық қиыншылықты бірге көтерді. Бірге көтерді, иә. Соғысты да бейбіт күнді де бірге өткізді деңіз, иә. Ал жолдасыңыздың шені қандай? Ну, бір үйде бізде жағы әскер адамдарды айтады ғой. Бір үйде екі офицер болған еті перебор деп. Сізде ше? Жолдасым жағы, қазіргі айтқанмен аға сержант. Бірақ Қазақстан қарулы күштеріне 20 жыл несін берді. Міндетін атқарды. Нұрмаханаға жаңа айтып кеттіңіз қыздардың құлақтарын алтын сырға деп. Енді келінді осы әскери қызметтегі қыздардан таңдайсыздар ма, әлде қалай болады? Енді өзіңіз әскери қызметтесіз. Енесі әскери болса, енді келінде әскери болатын шығар? Барлық ата-ананың арманы соғы, дұрыс болып, жақсы келін болса деген. Енді біздің жақтай сәл басқаша болып тұрған соң мүмкін сондай да болса. Бірақ мен ойлайым, әрбір ата-ана ұлы мен қызының таңдауын қолдай білу керек. Мен бұл жағын ойлайым, жағы ұлым өзі таңдап, осы менің жолдасым болады деп, осы менің сүйгенім деп алып кесе, мен жоқ деп айтамайым ғой, дұрыс па? Содан мен ұлымның, қызымның да таңдауын қолдайын деп ойлайым. Дұрыс, рахмет. Ал сарапшыларды сөзге тартайық. Бұл кісілер де құрметті, өз саласының құрметті ардагерлері, еңбек сіңірген қызметкерлері. Нұрпейісаға, өзіңіздің мамандығыңыз бойынша, өзіңіздің таңдаған сала бойынша, өзіңіздің сол қызығы мен шыжығы туралы айтып берсеңіз. Біз енді соғыс уақытынан кейін ертерек еңбекке араластық. 10 жастан бастап ол уақытта тұрмыс дегенің өте ауыр болып, оқудан ай болған жоқ, қиыншылық. Сол Көкшетауға келіп, 10 жылдық мектепке түсіп, 54 жыл бітірдім. Сол мен Саратовқа жол түсіп, Саратовтан бір жылдық оқу бітірдім. Мынау охрананың бастығын бүкіл одақ бойынша дайындайтын. 21 жасымда соны бітіріп, жұмыс қорынасып, мынау Шучье қаласында Шортан қазіргі сол жаңадан ашылған өрт командасына бастық болып тағайындалып, содан кейін оқуымды жалғастырып, сырттан Свердловский пожарный технический училище деген болатын, соны оқып 65 жылы бітіріп, менің стажым жұмыс бойынша 37 жыл пожарный охранның өзінде істедім. Одан кейін бертін осы Астананың өзінде 2005-тен 2011-ге дейін төтенше жағдайлар министрлігінде ардагерлердің төрағасы болып, бүкіл 14 облыста соны ашып, соның бәрін аралап, соның барлығын әрі қарай жалғастыра бердік. Еңбек етсең ерінбей, тояды қарның ерінбей деп абай атамыз айтпақшы, еңбектің апармайтын жері жоқ. Жақсылыққа апарады, еңбек істеген адам жайдан жай болмайды.
30 жылдан астам уақытыңызды сарп еттіңіз енді осы қызметке. Бүгінгі мереке сіздер үшін әрине. Қошеметтеп қойыңыз. Екінші бөлмемізге көшейік. Екінші бөлмемізде Азамат, Әгерім, кішкентай қыздарыңызды көрдік жаңа, әпәдемі қыздарыңыз. Сіз қандай қызметтесіз? Мен қазір төтенше жағдайлар саласында қызмет етіп келемін. Нұрпейіс ағаның әңгімен естідіңіз. Өзіңіз бұл салада қанша уақыт жұмыс істеп жүрсіз? Осы салада оқу өзі 4 жыл. Бұл жаңағы жұмысқа есептеледі. Сонымен 6 жыл, қазір уақытта 10 жылдан астам уақыт осы салада жұмыс істеп келеміз. Жалпы қиын ба өзіңізге? Жалпы енді қиын болғанда жұмыстың енді оңай. Өрт сөндіру. Өрт сөндіру және апаттан құтқару. Адамның өміріне араша болу. Дәл солай. Өзін аман алып қалу тағы да үйде. Жұбайыңыз күтіп отыр, қызыңыз күтіп отыр. Енді жұмыстың енді жаңа айтып кеткенде оңай түрі болмайды. Әрбір жұмыстың өзінің бір ерекше бір қиындықтары болады, ерекше бір баспалдақтан өту керек, баспалдақтан баспалдаққа жету деген сияқты. Негізі өрт сөндіруші болу менің арманым негізі 6-шы класстан бері болған. Есімде әлі кетпейді. Сол валеологияның сабағында отырған кезде мектепте бір өрт болған. Сол өзіме жаңағы ант беріп, өскенде осы өрт болған дейсіз ғой қазір. Иә, өрт болған. Сол жаңағы оқу жаттығу емес, кәдімгідей өрт болған. Сол жаңағы өрт сөндірушілердің келіп, жаңағы қызыл машинамен келіп, сонда ең бірінші рет өрт сөндірушілердің жұмысын жедел атқарып көріп, жаңағы қызып кетіп. Сол өзіме ант берген осы өскенде Құдай қаласа енді өрт сөндіруші боламын деп. Сол енді міне 11-ші класты бітіріп, 2005-ші жылы Көкшетау техникалық институтын қызыл дипломмен бітіріп, солына қазіргі таңда төтенше жағдайлар комитетінің төрағасының орынбасары генерал-майор Аубекіровтің сұранысы бойынша осы қызылға бітірген түлектер осы Астана қаласына шақырылған болатын. Енді осындай білімді әке-шешем бергеннен кейін әке-шешемнің алдына келіп өзім семьяда 5 баламыз. 5 бала болғанда 4-ау қыз, мен жалғыз ұлмын. Асыраушы енді сол әкемнің алдына келіп сұрадым. Астанаға барып жұмыс жасасам қалай болады екен деп. Ол айтты енді біздің өміріміз енді өтті. Енді сен оны алға қарай қадам басып жатқаннан кейін сен өзің қара, өзің көр. Бұл саған ауыр болмай ма, я қиын болмай ма деген сияқты. Мен сосын осы шешімді қабылдап осы Астана қаласына келіп, қазіргі уақытта 2009 жылдан бері 6 жылдан астам осында өрт сөндіру қызметінде қызмет етіп келемін. Енді Нұрпейіс ағамыздың істеп жүрген жылдары, сосын осы кәдімгі бүгінгі күндер айырмашылық бар шығар. Қазір техникада жаңарды мүмкін. Бұл енді айырмашылық дегенде бұл КСРО кезіндегі болған жағдай енді бұл техника жағынан да, жаңа басқа жағынан да жағдайлар өте ауыр болған шығар. Қазір енді бейбіт заманда тәуелсіздігіміз орнатып, қазір енді бүкіл жағдайлар жасалып жатыр ма? Төтенше жағдайлар комитетінде болса да, техника жағынан болса да. Нұрпейіс аға, сізге сұрақ. Өзіңіздің ізбасарларыңызға қазір көңіліңіз тола ма? Көңіл толады, өйткені әр нәрсе өзінің уақытында болады. Заманына байланысты болады. Жаңа мен өз сөзімді айтам деп ұмытып кетіппін. Біз қазір енді қосып айтқан уақытта жастарға үлгі болсын деп айтайын деп отырмын. Қол қусырып отырғанымыз жоғарыда келіңіз деп. Содағы айтып отырған туған елімізде мешіт салдырдым. Қазір сонда жұма сайын намазға барады ауылдықтағылар. Содан кейін барып бір уақытта сенатор Жармағанбетоваға жолығып, мектеп мәселесін шешіп бердігесін сол кісіге жолығып, оны облыстың бастығы Дьяченко поддержать етіп, екі этажды мектеп салып, сол оқушылар бәрі разы болып жатыр. Одан кейін қала берді біздің ардагерлер, мінекей отырған адамдар барлығы соның қызығын көрсін, денсаулығын түзетсін деп, мынау Нұр Отан бар, үкімет бар, бәріне шығып, осы жуырда бір ай ма екі айдай болды, госпиталь салынды, 250 адамдық стационар, 250 адамдық поликлиника. Міне жастарға қазір жұмыс істеуге болады. Ауырмай-ақ қойсын, сырқамай-ақ қойсын, ал енді дем алуға қазір мен өзім сол госпитальден келдім, білесіз. Керемет сарай, соның барлығы рахат дүние ғой. Сондықтан
қызметті жақсылап абыроймен атқарсақ, тек қана соның барлығы дұрыс болады. Рахмет. Президентіміз айтпақшы, көппен көтерген жүк жеңіл болады дейді. Сондықтан қол қусырып отыруға болмайды. Біздер дәлі де болса пайдаланыңдар. Біздің бай тәжірибеміз ортаға салыну керек. Жастар содан мынау артта отырған ұғынуы керек. Жайдан жай ештеңе болмайды. Жұмыс істесең, еңбек істесең бәрі орнында болады. Әрі өзің құрметті шал боласың, құрметті қарт боласың деген сөз қалды. Дәм солай болғай. Рахмет аға, дұрыс айтасыз. Әйгерімге сұрақ. Енді осы төтенше жағдайлар қызметкерінің жолдасы болу қаншалықты қиын? Неке құрғанымызға, отбасы болғанымызға 3 жылдан бері болды. Бір қызымыз бар, 2 жаста балабақшаға барады. Отбасы құрғанда өзім осыны біле тұрған оқуында оқуды сол бітіргенін және сондай салада жұмыс жасайтын біле тұрған тұрмыс құрған болатынбыз. Өзім бәріне соған көнген болатынмын. Өз басымен көтереміз. Әрине шұғыл шақырғанда немесе кей кездері үйде болмаған жағдайда өте қиын, өйткені біз туысқандарымыздан алыста тұрамыз. Баламен үйде отырған әрине қиындау болып келеді, бірақ та үйрендік деп айтуға болады. 6 жыл жұмыста болғандықтан. Халықтық қызмет қой, қорқыныш болады ғой әйел адамда деген. Әрине. Қалай төтеп бересіз осындай уайымға? Күн сайын аман есен үйге оралса екен деймін. Амандығын тілеп отырсыз? Иә, үйге тілеп отырып, қай уақытта келеді екен. Себебі олардың жұмыстары уақытылы, белгілі бір уақыты жоқ деп айтуға болады. Дегенменшіктегідей 6 жарымда үйге келеді, немесе 7-де үйге келеді деп күте алмаймыз. Қай уақытта қол босайды, немесе қай уақытта приказбен шығып кетеді. Ал енді үйінде қанша уақыт өткізе алады сізбен бірге? Мысалы, қызға қарайтын, соған көңіл бөлетін уақыты бар ма? Азаматтың өзінен сұрамаймыз сізден сұрақ. Жұмысқа баланста негізі демалыс күндері өткізуге тырысады. Бізбен көп уақытта сенбі күн қоспасақ болады, жексенбі күні тырысады. Сондықтан ол өзінің таңдаған маманы жұмысы болғандықтан мен оған ешқандай қарсылық білдіре алмаймын. Әрине қарсылық білдірмейсіз, тек қана құптайсыз, қолдайсыз. Азаматтың өзіне сұрақ, сіздің төс белгілеріңізге қарап енді сұрақ туындап отыр ғой. Қандай ерлік үшін берілген? Қандай ерлік? Аталармен салыстыруға болмайды енді әрине. Аталардың енді еңбегі зор. Мына медаль алған бұл жаңағы жаңа айтып кеткендей оқу орнын үздік бітірген үшін берген медаль. Жаңағы өзіміз вице-министрдің өзінің тапсырысы бойынша. Екінші медалім бұл жаңағы биыл енді айтып кеттім ба 10 жылдыққа арнап берілген медальдардың бірі де. Көбейе берсін төс белгілер деген марапаттар. Соған біз тілектеспіз. Оңғарбек ағамызды сөзге тартайық. Енді сізде осы саланың құрметті ардагері де болып отырсыз. Сіз айтып берсеңіз. Жаңа айтып отырсыздар, әділе осы отан соғысын жаңа алдында мына биыл енді ерекше юбилей болады, 70 жылдығы болып отыр ғой победаға. Содан кейін мынау біздің әскери адамдар деп сол сияқты мына біз төтенше жағдай жаңа өрт саласында жұмыс істесек, бұл күнде жаңа мына бауырым айтып өткендей күнде соғысқа шығады. Неге десең, тілсіз жау деген осы уақытта ерекше. Мен де 4 облыста қызмет істедім енді. Соның енді жаңа Торғай облысында наған қызметін жаңа өзім 92-ші алған облыстар как раз мынау ксро не бөлініп аттық біз Қазақстан. Сол уақытта бір облыс басқардық. Содан кейін Алматыда жаңағы министерствода замглавка болып істедім. 30 жасымда замглавка еді. Алматыда генерал Карпуинға орынбасар болып бардым. Содан кейін міне Петропавл Северный Казахстанда істедім.
ішкіштер саласын ұвырда істедік, сол өрт қорғау саласын облысын департаментін бастығы болдық. Содан кем мені жаңа айтып отырым, осы қайты Астанада қайта жаңа Астанаға кеп, осында істеп, содан кем Павлодар облысында істеп. Тағы да, содан зейнетке шықтық, 36 жыл. Темеген жеріңіз ғамапты ғой ондағы? 36 жыл, аға, 36 жыл. Темеген жеріңіз ғамапты. 36 жыл қызмет жасадық. Енді шыны керек, мен айтайын деген не енді. Осы қазіргі уақытта біз бұрын Қазақстанда мынау Алматыдағы училищелерде высший жоқ тұнда, средний. Қазір міне бізде высший школа бар Көкшетауда, дайындық жақсы болып жатыр. Сол сияқты қазір алысқа барып келе жоқ, бұрын біз Ташкентке высшийді оқыдық, иә. Ташкентке барып Москвада оқыдық. Сол сияқты қазір мында оқып, іштен мындан тәжірибе үлкен алып қазір кісілер бар. Сол бұрынғымен енді салыстырмайсыз. Рахмет аға, енді сіздің әңгімеңізді естіп отырып, сіздің төс белгілеріңізді көріп отырып, жаңағы Нұрмахан ағамыздың әңгімесі, Азаматты қарап отырып, енді бізді көріп отырған жастарымыздың мүмкін болашағы айқындалған шығар, мүмкін осы салаға олар қызыққан да шығар деген үміттеміз. Бірақ өзіңіз жастарға не дейсіз? Мен ойлаймын, мынау енді ішіне керек анау сіздің салаңызды таңдайтын жастар қандай болу керек? Иә, сол саланы таңдайтын енді қай уақытта болсын, бір кезінде аудандар айтылды, мынау Алексеевскийде Ақкөлде ауданда істеп жүргенде мынау Ақкөл ауданында Калинин деген совхозында 25 мың қой жанды. Сонда мен бір еске алып отқаным, маған үйге таң атпай келіп саңғы 5-те прокурор оятады ауданы. Марқұм болып кетті Айкені Қияш деген прокурор, начальник милиция оятады, управление сельского хозяйства Аңғарбаев деген кісі, ақсақал. Қайдан ол кісі прокурор маған келеді енді? Мен өрт сөндіруш бастығымын, анау прокурор начальник милиция келіп тұр. Сонда маған айтады, аудан совхозға барып келе, 6-да қандай, 5-6-да таңертең. Айтпай жатыр маған. Сонда біз енді коммунистпіз. Онда мен секретарь партия организациясымын, коммунистпіз. Онда айтса, мен сразу хабарлаймын ғой, маған облыс хабарлады. Мені хабарлатқызбай, сол жаңағы Лидиевка отделение, Новорыбинский совхозға апарып, жолда маған сол сөйлесіп келе жатырмыз, соның бір несін айтайын деген. Мен айтамын, прокурормен сөйлесіп келе жатырмыз осылай. Я говорю, уақыт болады кезінде, кім айтады прокурор? Мынау преступность бітеді, ана ұрламайды, кісілер жақсы өмір сүреді. Жағдайы салас жақсы болады, ештеңе ұрламайды, бітеді, милиция керегі жоқ дейді. Анау оны назирать ететін прокурор керегі жоқ дейді. Мен айтам, Қияш Жакупович, сізге пожарный охрана бәрібір қай уақытта болсын болады, неге дейді? Мен айтам, неге десеңіз, сіріңке от тамақ ішеміз ғой, от керек қой, сол сияқты, сол сияқты тілсіз жау дейді, сол сияқты міне мына азаматтардың жұмыстарына. Адам отсыз тіршілік ете алмайды, иә. Иә, сол кісі айтатын деген, қазір жақсы уақытта мынау қазір ішіне керек елбасы мынандай бізде жақсы ғимараттар салды, оны сақтау керек. Оны сақтау үшін отдельный технология, білімді азаматтар керек, жай емес, расчет керек, техниканы білу керек, техникалар анау бізде болды ғой жағдайлар анда онда. Жақсы білім алу керек дейсіз ғой. Жақсы білім, жақсы тәрбие, содан кейін жаңағы жаттықтыру керек. Соларға иә, бар бізге алдымыздағы премьерлер бар, кімге қарайтындар бар, сол сияқты бұл кісілерге сондай тілек сол, елді қорғау керек. Ол тілек қой, бірақ сіздің айтарыңыз, жастар қандай болу керек, қандай оларға қасиеттер тән болу керек? Олар өз жұмысына ең бірінші жұмысын жақсы көру керек, сүю керек жаңағы. Өзін жаңа өзі отанын сүйгендей жаңа қызметін сүю керек. Сүйіп жұмысына еңбек адал істесе жаңағы, сол өзі жұмысында да тәжірибесін табады, и елге де керек болады. Сол жұрттың біреудің ана бір баласын өрттен алып шығып, бұл азаматтарға рахмет айтса, одан артық ешқандай алғыс керек жоқ. Сол үшін алып шығу үшін олар іштерінен дайын болу керек. Барлықтары бүгінгі жастардың көптері батыл болу керек. Иә, батыл. Батыр болу керек. Иә, батыр. Енді оны білімді, тәжірибелі, оның бәрін өмір бойы алады ғой. Бірақ бүгінгі күні адал болу керек жұмысына, өз жұмысына. Басқа жерге кетпеймін деп бір салаға кіріп, бір саладан жұмыс істеу керек. Бүгін іздемей, ой бүгін ана бізде аз төлейді ақша, ана бизнеске бару керек деп кісілеріміз де бар кеткен. Бірақ мынандай азаматтар сол ішінде адал, өз жұмысына сондай болса, ойлаймын жақсы деп болады. Рахмет аға. Үшінші бөлмемізге көшейік. Үшінші бөлмемізде ішкі істер саласының ардагері Рымбек Қорабаев. Қош келдіңіз. Рахмет.
жалпы ішкі тәртіпке байланысты жұмыстың қызығы мен қиындығын айтып берсеңіз. Енді қай жұмыс болса да адамға қиын ғой. Мынау Абайға келетін болсақ, Абай дәлелдеп береді. Мен жазбаймын өлеңді ермек үшін, бар жоқты ертеңгіні термек үшін. Көкірек ояу тіл орамды жаздым үлгі жастарға бермек үшін дейді. Мынау енді отырған ақсақалдардың рас отырысының өзі үлгі, бұған артында отырған біздің келешек ұрпақ арасында да қазір миларына тоқып отыр ғой ағаларының айтқанын, бауырларының айтқанын. Сол себептен ел болғаннан кейін, мемлекет болғаннан кейін бұнда патриоттық сезім болу керек. Патриоттық сезім, ең бастысы патриоттық сезім. Адам өзін кім деп, туғанда кім деп туды, кім боламын деген ол баланың санасына өзі келеді. Соны орындай білу керек. Ал енді кейбіреуі біздің мынау ішкі істер органында менде 31 жылдан аса істедім. Мына Сләм Қожа ағамыз бәріміз бірге істедік. Сонда кейбіреуі байқамай келгендер бар. Кейбіреуі мынау менің балам, мен органды істеп жүрмін, осыны ертіп жүрейін, осы адам боп бітеді ау деген сүйреуіменен алып келген болады. Бізде мынау қазақта қазақшылдығымыз ол мың жыл болсын, мың жарым жыл болсын қалмайды. Себебі мен сіздерге енді әңгіме болсын, бір әңгіме айтып берейін. Мынау ертеде бір үлкен аға сияқты полковникке немересі қолына су құйып жатыр дейді. Құйып жатқанда сүлгін алып қолын сүртіп жатып, рахмет қарағым деп басынан сипап, мендей полковник бол деп айтты дейді. Сөйтсе? Сөйтсе, бала зергек болса керек, неге мен полковник болам ата, мен неге генерал болмайым деп айтты. Сонда полковник тұрып айтады дейді, қарағым, генералдың өз немересі бар ғой деп. Осыдан ақ түсінуге болады, біздің қандай халық екенімізді, қандай неден шыққанымызды. Қазақ халқы өте жақсы, әдеби, әдебиетке мол, тағдырға мол, мындай жеріміз бар, еліміз бар. Енді осының бәрін сақтап келу деген, ұрпақтан ұрпаққа жалғастыру деген ол ғасырлар несі. Енді меған енді өзіңіздің отбасыңызда өз жолыңызды қуғандар бар ма? Менің отбасымда енді үш балам бар, екі ұл бала, бір қыз бала. Үшеуі де заңгер, бірақ біреуі ішкі істер органына келген жоқ. Себебі келгенін қаладыңыз ба өзіңіз? Шынын айтсам, жүрек жарды айтсам, жоқ қаламадым. Неге? Себебі ол егер бала талпынбаса, мен ішкі істер органына барып істеймін, сіздей боламын деген. Неге десеңіз, мен біріншіден имандылық жолын көп ұстадым. Мен Сләм Қожаға өзі бірге істедік, біледі ғой. Мен сол ішкі істер органында жүрсемде намаз оқып жүрдім. Одан қаржылық жасадым, одан өзімнің сана сезім, отанға деген, өзім сүйіспеншілік, халқымды сүю деген, оның ала жібін аттамау деген сонда өзімде болды да, сода мен өзімнен өзім балаларыма солай ойлаймын. Ертең ол отбасы баса, шоқ басы баса не болады? Жоқ, олар да ой біз қайтсек те барып соны істейміз деген жоқ. Өз балаларда өз саласыменен өз несін таңдатып, өздерінен еттік. Үшеуі де заңгер, бірақ бәрі аразы азаматтық қызметтерде істейді. Өзіңіздің тәжірибеңізге келетін болсақ, жалпы сіздің өмірлік тәжірибеңізде, қызметтік тәжірибеңізде қандай қиындықтар болды? Немесе қызықты жағдайлар болды? Жалпы отбасыңызға қаншалықты көңіл бөліп жүрдіңіз? Бала-шағаңыздың қалай өсіп өніп қалғанын байқап жүрдіңіз ба? Мен шынына келетін болса, үш бала тәрбиелегенде соларды осы ішкі істер органына істегенде бірде бір киноға апармаппын. Мәссаған. Таңның атысы кетесің, кешке келесің. Соны айтып отырмын ғой. Жол полициясында бірінші бастадым, инспектор дорожный полиция деді, содан бастадым. Одан кейін ауылдан келген балаларға ертеде үй жоқ болды ғой қалада. Сосын учаскелік инспектор болып істедім, үй алсам деп үй алдым. Одан әрі қарай енді, соның кейін аға инспектор болдым, ауданда
аудандарда ГАИ бастығы болдым. Содан мемлекеттік қызмет комитетке барып, жол полициясы комитетіне. Сонда лауазымды қызметтерді істедім. Патрульдік қызмет басқармасын басқардым, қауіпсіздігін басқардым. Енді мынау Сләм Қожаға бұл кісі қазақ тілін жүргізді. Осы кезімен жақсы араласып, жақсы ағалы інілі болып жүрдік. Осы менен уақыт өтті. Бізді зейнеткерлікке жетіп, 60-қа келдік. Сол себепті де мүмкін бала шағаңыздың, балаларыңыздың, жалпы ұрпағыңыздың осы саланы таңдамауына, сіз енді таңдауына қарсы болғандықтан сол мүмкін. Қарсы болғанда мен түпті кесілді айтқан емеспін. Сен бармайсың осы салаға деп. Ол ердігер бала айтпаса, мен осындай неткін келеді десе, олар өздерін өздері таңдап алдын ала айтып жүргенде мен қалай оны? Өртші қылам әлде жол полициясы инспекторы. Күні түні жұмыста жүрген, қызметте жүрген көріп өскен балалар қойыны. Мүмкін содан шешім қабылдаған боларсыз. Қалай ойлайсыз? Бәлкім сондай да болады. Неше түрлі қатер қауіпті көресіз, неше түрлі өлімді көресіз. Жол апаты деген кереметті нәрсе ғой өзі. Адамды түршік тұрып, адам өртенгенінде көрдік, ол да бірінші көргенде оңай қабылдай алмайды. Соның бәрін көресіз де, басқадай жағдайда боласыз. Енді сіз өзіңіз айтпақшы, Сләм Қожа ағамыз, өзіңіздің әріптесіңіз. Сіз де сол осы салада қызмет атқардыңыз. Сізді тыңдасаң. Енді Рекен, мен туралы айтып отыр ғой. Біз өз басым негізінде менің арманым дирижер болу еді. Дирижер? Иә. Ақын болу еді. 5-ші класстан бастап өлең жазғанмын, ауылда ақын бала атанғанмын. Шығарманы өлеңмен жазғанмын. Қалайша енді көңіліңіз ауып кетті басқа салаға? Содан енді айтайын деген, бірақ біз малшының баласы болдық та, кешкі жақын бір-екі үй киіз үйде отырамыз, андай қыстауда отырамыз. Сол кезде мына батырлар жырын көп оқитынбыз. Содан жағы анау қалмақ шапқыншылығы, жоңғарлар туралы оқыған кезде, мынау алпамыс туралы оқыған кезде, Қарақыпшақ Қобыланды атамыз туралы оқығанда, Қамбар батыр, барлық батырларды оқимыз ғой жаңа. Әндетіп, оның үстіне кім жақсы әндетіп оқыса, соны жақсы тыңдайды адамдар. Сонда ойлап отырып, шіркін ай, осы елімді қорғасам, елімді өстісем, шіркін мен жерде мен болсам, не істерім дегендей ой келіп, сол патриоттық сезім содан оянған болу керек деп ойлаймын. Неке кітаптың өнегелік құдіреті осында жатыр деңіз? Сондай нәрсені кейін енді, мына Бауыржан атамыз туралы көп естідік, Қасым Қайсенов атамыз туралы көп естідік. Кешегі өмірден өткен Кеңес одағының екі мәрте батыры жағы ұшқыш Талғат Бигелдинов атамыз туралы көп оқыдым. Осылардың бәрін оқып жағы шіркін осындай болсам екен. Бірақ мен консерваторияда оқығам, өнер жолында. Енді өнер жолында оқығанда бізді армияға алма. Қай аспап? Домбыра прима дейді, орыстың аспабы үш шекті. Сонда оқыдым, домбырада оқыдым. Сонсын енді бізді әскерге алмайды ол кезде консерваториядан. Сонсын неге ауыл шаруашылығы жұмысына жібермейді сентябрь кезінде әлгі. Қыркүйекте барлық институттарда жібереді ғой бір-екі айға. Бізде ондай жоқ. Бірінші кластың балаларымен бірге біз оқуға барамыз. Балаларымызды жетектеп өзімізде оқуға барамыз. Сондай оқыдым. Енді консерваторияны бітірдіңіз ғой? Иә, енді айтайын дегенім, сол 80-ші жылы мен қатардағы милиционер болып бастадым. Үйсіз күйсіз жүрдік. Сонсын бір Алматы қаласындағы ішкі істер басқармасында істейтін қазір бар үлкен ағамыз. Былтыр осы бір юбилейін өткізді, Тілеухан Құсайынұлы Бұқанов деген ағамыз парторг еді. Сол кісі шақырып, осы біздің ішкі істер басқармасына ансамбль құрсаң деп. Сөйтті, сол ансамбльді құрдым бір жағынан. Ол үшін маған милицияға жұмысқа кіру керек деді. Жарайды, кірем. Қатардағы милицияда болып, сол жасым өткен кезде кірдім. Үштік салаға келдіңіз. Иә, содан бастап жұмыс істедім. Осы радио телевидениеде постовой милиционер болдым Алматыдағы. Кейін соның командирі болдым. Взводтың командирі. Батальонда жұмыс істедім.
полкта қызмет еттім. Кезекші офицердің көмекшісі болып, кезекші офицер болып. Онда сіздің арманыңыз орындалды деген сөз ғой. Өнерде де жүрдіңіз. Батыр да болып үлгердіңіз. 83 жылы бірінші әскери атағымды Мәскеуден, ол кезде Мәскеуден береді. Соны алдық. Содан бастап енді қызмет осы жаман болғамыз жоқ. Сол Алматы қалалық ішкі істер басқармасының полкында қызметін жасадым. Капитанға дейін, одан кейін мынау Қазақстан мен Орта Азияны қамтитын жасөспірімдерді сауықтыру орны бар еді. Сонда бастықтың орынбасары болып қызмет еттім. 91 жылы ішкі істер министрлігінің орталық аппаратына шақырылдым. Содан бастап нәрекең бәріміз қызмет жасадық. Бірақ мен көбіне тәрбие жұмысы жағында жұмыс істедім. Онда ақындар айтысын өткіздім. Жағы Наурыз тәрбие енді конкурстар өткіздік. Әсіресе өзіңіз білесіз, мынау батыр бол, батыр бол дегеннен ешкім батыр болмайды. Қасықты оң қолыңа, сол қолыңа ұста дегеннен ешкім оны үйрене қоймайды. Ол өмірдің өзі үйретеді. Сондықтан да тәрбие керек. Сол тәрбие жұмысында көп уақыт қызмет еттім. Жаңа айтып өткендей, енді осы салада қазақ тілінің дамуына үлес қосып жүрген азамат екенсіз. Сосын өзіңіздің ақын сазгер екеніңізді естідік. Бізге осы бағдарламаға, мерекелік бағдарламаға тартуыңыз бар шығар. Қазақстан, ұлы отаным, киелім, сарқылмас жыр, таусылмас ән күй елім, қажет болса өзің үшін от кешіп, шыбын жанды шүберекке түйемін. Ракета, бытыр танып зеңбірек, төбесінде көк тулары желбіреп, аспанында самолеттер самғаса, қарай делім жүректері елжіреп, жердің бетін бақылаймыз ғарыштан, көру үшін айдай анық мөлдіреп, теңізшілер мінген жүйрік кемелер, алға десе оттай ұшып жөнелер, сазайларын тартқызамыз тиісті, көз алартса арам ойлы төрелер. Жұртым аман, лайдан баса суымыз, ешқашанда еңкеймейді туымыз, елімізді, жерімізді қорғайтын жауынгеріміз, батыр елдің ұлымыз. Торламасын қайғы бұлты ай күнді, лайламасын снарядтар айдынды, күзететін отанымның тынышын жүрек жұтқан сарбаздарымыз айғынды. Рахмет аға, аспанымыз ашық болсын енді. Рахмет, әскери жағы мынау киімді киген азаматтарымыз нағыз отаншыл болса екен. Еліміздің сыртқы жаудан көрі қазір ішкі жау кішкене қауіптірек болып тұр. Ішкі жаудан көрі мынау өрт қауіпсіздігі одан да қауіпті болып тұр. Жаңа тілсіз жау деп айтып отыр ғой. Сондықтан да қай қайсынан болса да халқымыздың амандығын, халқымыздың жағы болашағын қорғайтын, халқымыздың еліміздің байлығын қорғайтын, соның жағы солардың тыныштығын қорғайтын осы қай саланың болса да қорғаныс министрлігінің әскерлері болса да, ішкі істер министрлігінің, ішкі әскерлердің мынау өрт қауіпсіздігі, төтенше жағдайлар саласының қызметкерлері болса да, солардың бәріне мен өте еңбектеріне табыс тілеймін. Әрқашанда абыройлы болса екен деймін, аман болса екен деймін. Рахмет аға, айтқаныңыз келсін. Рахмет. Сондай-ақ біздің үйге бүгін ішкі істер саласының қызметкерлері арнайы келіп отыр. Олардың мерекелік тартуы да бар. Қабыл алайық. Ерболат пен Бағила. Төрге шығыңыздар. Қош келдіңіздер. Рахмет. Келе қойыңыз. Осы бөлмеге бекер отырғызып отырған жоқпыз. Өткен Арбек ағасы сияқты сізде Құдай қаласа осы саланың ардагері боласыз. Біз тілектеспіз соғанда. Жалпы осы саланың қызығы мен шыжығы бәріне қойған бүгінгі сауал сізге де қойылады. Енді мен қиындығы мен қызықтығы барлығы болады. Оңай жұмыс жоқ. Бірақ оны біз сездірмейміз. Өйткені ер азаматпыз. Ал жалпы осы саланы таңдаймын деген жастарға не дейсіз? Мен қосыламын,
ер азамат өзінің елін қорғай білу керек, ер азамат, ер жігіт азамат болу керек. Ер болу керек, былай айтқанда. Елдің жанашыры болу керек. Елдің жанашыры болу керек. Жолдасыңызға сұрақ, Бағила. Өзіңіз қай саладасыз? Мен мұғаліммін, мектепте жұмыс істеймін, мұғалім болып. Азаматыңыздың күтімі қалай, қиын ба? Өзіңізге өзіңізде жұмыста екенсіз? Енді әйел адам болғасын әрине үйдегі барлық шаруаны, барлық әйел адам мойнында. Енді қиын әрине. Ерболат мырза, біздің бірінші бөлмедегі Нұрмахан ағамызбен таныстырып өтейік. Бұл кісінің отбасында 28 отбасы мүшесі осы саланы, әскер саласын таңдапты. Ал жалпы сіздің отбасыңызда? Менің отбасымда менің үлкен ағам бар. Ол салада зейнеткер. Одан кейінгі біз негізі өзіміз жалпы 12-міз жанияда. Сол екінші мен, сол саланы қалаған. Жаман емес. Құмыс деп атырмыз. Елімізде қызмет істеп атырмыз. Ағамыз білет, ұнау отырған полковник ағамыз. Ауан соғысын ардагері Ауанстанда болып келгенбіз. Солай, жарым жаман. Ал жарайтын, тартуыңызды қабыл алайық. Бұл негізінде домбыра алып келген себебім, бұл ер азамат жаңа айтады ғой, жеті қырлы бір сырлы болуға керек деп. Бұл біздің ішкі істер департаментінде 2003 жылдан бері үлкен атақты ансамбль «Жігер» деген бар. Фольклорлық ансамбль. Ол бүгін Қазақстан бойынша бас жүлдені жеңіп алған, көп конкурстарға қатысқанбыз. Соның ішінде мен де өзім бірге ансамбльдің мүшесі ғой сіз. Біз өзіміз ашқанбыз. Соның мүшесімін белгілі домбырашысын деп айтсам болады. Сол әлдері жарыққа шығарып жатырмыз. Мейрамдарда концерт қоямыз. Сосын домбырамды ала келдім бір кішкене. Көрсетейін кішкене болса дедім. Есіңде ме әсем гүлі көктемнің, сыңғыр қаққан таудың ерке бұлағы. Қызық деді өзіңменен өткен күн. Домбыраның үнімен, осы керемет әнмен бүгінгі бағдарламамызды қорытындыласақ. Баршаңызды 7 мамыр отан қорғаушылар күнімен құттықтаймын. Рахмет. Біз көппіз. Отан біреу ғана. Алайда бізді достастыратын да, туыс ететін де сол жалғыз отанымыз. Ендеше отанға әр қайсымыз қорған болайық. Оны шексіз сүйейік. Біздің үйде келіп тұрыңыздар. Әкеммен бастап, 30 шақты кісі кеткен екен, содан келген жаңғыз мен ғана. Соғыс біткеннен кейін, балам келеді, келеді дегенмен үмітпенен отырды дағы өзді дүниеден озды. Өткен соғыстың тірі куәсі сияқты адамдарымыз ғой. Қаламыз, аламыз бәрі тиісті ғой бір басында. Тиіштіктен басқа түк тілемейін. Жеңіс күні қасиетті мереке. Мерекені тойлайықшы ерекше. Батырларым ұмытылмайды ешқашан. Ерліктері мәңгелінің есінде.